Саламатсыздар ма, Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Сейсен бүгінгі бас тақырыптардың реті мынадай болып шықты. Пәкістанның Кветасында содырлар полиция академиясына қанды шабуыл жасады. НАТО Ресейдің Сириядағы әскери әрекетін әуеден бақыламақ. АҚШ-та Ле Бургер атты жасанды ет қосқан тағам танымал бола бастады. Сейсенбіге қараған түні Пәкістанның Квета қаласындағы полиция академиясына қарулы содырлар қанды шабуыл жасады. Теракт кезінде 60 шақты курсант пен күзет қызметкері мерт болды. 200-дей курсант оқитын Кветтадағы полиция академиясына сейсенбіге қараған түні басы көкіреп кірген 6 қарулы содыр бірнеше бомба жарып оқ жаудырған. Шабуылдаушылар курсанттар жатақханасына басып кірген. Ресми мәліметке сәйкес, Кветтадан 13 шақырым қашықта тұрған колледж территориясында полиция мен содырлар атысып, шабуыл жасаушылар түгел оқ құшқан. 59 адам мерт болып, 100 шақтысы жараланған. Ислам мемлекет содырлар ұйымы шабуылды өздері ұйымдастырған туралы хабарлады, бірақ Пәкістан үкіметі бұл мәлімдемеге сеніңкіремей, жергілікті Лашкари Джангви ұйымынан сезіктенеді. АҚШ-тың әуе күштерін арқаланып, Ирак әскері Мосулды азат етуге кіріскен шақта, жергілікті сүннит тайпалардан шыққан жастар әскер қатарына жазыла бастады. Ал Даиш содырлары Ирак пен Сирия шекарасындағы бір қалашықты өздеріне қаратқандарын мәлімдеді. Рейтерстің хабарлауынша, Шейх Фарис Абдулла есімді сүннит тайпа жетекшісінің Шейх Әл-Мұқтат атты ұлы бастаған жүздеген жас Ирак әскеріне ерікті болып қосылып жатыр. Олар 2 жыл бұрын Ислам мемлекет содырларының қоластында қалған Мосул қаласының маңындағы жерлерін қайтарып алмақшы. Өткен аптаның басында Ирак әскері мен пешмерга күрд жасақтары Мосул қаласын исламшыл содырлардан азат етуге кіріскен. Содырлар қала маңындағы ондаған ауылды тастап қашқан. Бірақ соңғы таратқан видеосында Даиш содырлары Ирак пен Сирия шекарасындағы Рутба қаласын бағындырдық деп мәлімдеді. НАТО Ресейдің Сирияға ұшақ тасығыш кеме жібергенін қауіп көріп, болашақ әуе шабуылдары кезінде тағы да Алеппоның бейбіт тұрғындары зардап шегуі мүмкін екенін ескертті. Ресейлік әскерилердің ендігі қимылын жіті қадағалау үшін НАТО бақылаушы ұшақтарын іске қосты. Сейсенбі күні НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенберг өткен апта Ла-Маншты кесіп өтіп, жер орта теңізіне бет алған ресейлік адмирал Кузнецов атты ұшақ тасу кемесі Сириядағы ахуалды ушықтыра түсуі мүмкін деген қаупін айтты. Ол Ресейді оқ атуды доғарып, Алеппоны бомбалауды тоқтатуға шақырды. НАТО Ресейдің Сириядағы ендігі әрекетін бақылаушы ұшақтар арқылы қадағалап отырмақ. Әскери альянстың әуе шабуылынан сақтандыру жүйесі Түркияның Конья қаласында орналаспақшы. Бұл жүйе НАТО-ның Ислам мемлекет содырларына қарсы операцияларының жүзеге асуына да жәрдем етпек. Сейсенбі күні Австралиядағы ең ірі ойын-сауық паркіндегі аттракциондардың бірі дұрыс істемей қалып, 4 ересек адам қаза тапты. Gold Coast қаласында орналасқан Австралиядағы ең үлкен аттракциондар паркі Dream World-те сейсенбі күні болған қайғылы оқиға ойын-сауық парктерінің тарихындағы ең ірі қазалардың бірін айналды. Су бетімен биіктен құлдилап түсетін вагонетка күтпеген жерден аударылып кетіп, 30 бен 40 жас арасындағы 4 адам түгел қаза тапқан. Полиция аттракциондағы техникалық кінараттың кесірінен болған апаттың анық себептерін тексеріп жатыр. Жергілікті ақпарат құралдары бұл парктің ең қауіпсіз ойын-сауық орталықтарының бірі саналып келгенін жазады. Қайғылы оқиғадан соң парк бірден жабылып, компанияның акцияларының құны 7%-ға кеміді. Ет жемейтін және жануарлар құқығын қорғауды маңызды деп санайтын адамдар көбейген сайын, етті алмастыратын жасанды тамақ түрі көбейіп келеді. АҚШ-та Ле Бургер деп аталып кеткен түрі мен дәмі сиыр етінен айнымайтын, бірақ өзі тек көкөністен жасалған фаст-фуд өнімдері танымал бола бастады. Әлемнің ең дәулетті адамы Билл Гейтс пен Google Ventures компаниясы бірлесіп құрған Impossible Foods деп аталатын кәсіпорын лабораторияда жасалған бургер түрін шығара бастады. Кәсіпорынның жетекшісі Патрик Браун тұтынушыларға ет өнімдерін ығыстырып шығаратында еттен де дәмді тамақ түрін ұсынғысы келгенін айтады. Алғашқы леб бургерлердің дәмін тату шарасы Сан-Францискода үлкен оқиғаға айналды. Тұтынушылар ас бұршақ, соя мен өзге де дақылдардан жасалған жасанды еттің шын еттен кем түспейтінін айтып тамсанады. 2010 жылдан бері әлем бойынша етті алмастыратын өнімдердің саудасы 42%-ға бірақ өсіп, 4 миллиард долларға жеткен. Бүгінгі жер әлемнің әлпеті осындай болып көзге түсті. Тағы жүздескенше күн жақсы.